Қайырлы күн, құрметті көрермендер, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге чикенді, яғни KFC-ді үй жағдайында қарапайым ғана заттардан жасап көрсететін боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер, бірге жасап көрейік. Ең алдымен осылай тауық қанаттарын бөліп, сыртын мен терісін тазалап аламын. Егер сіздерге ұнайтын болса, терісімен де маринадтап қуырып жей берсеңіздер болады. Осылай жақсылап тазалап, жуып алатын боламын. Міне, видеоны мұқият қараңыздар. Осылай ұш жағындағы қанатын алып тастайтын боламын, кішкене бөлігін. Міне, тауық қанаттарын жуып, тазалап алдым. Ал енді үйдегі бар заттармен жасаймын. Міне, Maggi универсальный приправа, паприка, қызыл бұрыш, қара бұрыш және де тұз. Осылай бір қасықтан бәрінен аламыз. Және де міне үстіне салып, қасықтың көмегімен жақсылап араластырып алатын боламыз. Және де міне сұйық майымызды құямыз. Қандай заттар керек, қанша мөлшерде керек, видеоның астына описаниеге жазатын боламын. 2 қасық, 3 қасық осылай сұйық май құясыздар. Және де міне қасықтың көмегімен әдемілеп араластырып алатын боламыз. Жақсылап араластырып, енді крылышкеміз батып тұратындай мұздай су құямыз. Қайнаған су құймайсыздар. Тек осылай суық суымызды, мұздай суымызды құйып, крылышкеміз батып тұратындай етіп, бір араластырып жіберіп, жарты сағатқа 1 сағат көлемінде, мүмкіндік болса 2 сағатқа осылай қойып қоясыздар. Және де тұзы сәл аздау болса, су құйғаннан кейін кішкене тұз салып жіберіңіздер. Ал енді мен 1 сағатқа қойдым, 1 сағат көлемінде жақсылап сіңді маринаты бойына. Енді 2 жұмыртқамызды осылай жақсылап араластырып аламыз. Және де керекті мөлшерде ұнымызды аламыз. Ұнымызға паприка, сәл қызыл бұрыш, қалауыңызша тұз қосып, жақсылап араластырып аласыздар. Көп қоспаңыздар, ащы болып кетпесін. Кішкене көз мөлшермен қосасыздар. Енді осылай әдемілеп ұнды да жақсылап араластырып алатын боламыз. Енді видеоға мұқият қарасаңыздар, міне осылай бірінші судан алып, маринатымыздан алып, жұмыртқаға батырып, одан кейін ұнға батырып, міне осылай батырып аламыз. Және де осы кезде майымызды қыздырып қоятын боламыз. 500 миллиграммдай май қолдандым. Сұйық майымызды өзіміздің ыдысымызға, өзімізге ыңғайлы ыдысқа сұйық майымыз қызып дайын тұр. Енді осыған чикендерімізді салып, сразу келесі бетін аударыңыздар. Сол кезде 2 беті бірдей болып піседі. Міне, енді газдың астын басып, жай отта 2 бетін аударып отырып, 10-15 минуттай пісіріп аласыздар. Міне 2 бетін осылай аударып отырып, әдемілеп пісіріп алыңыздар. Жай отта пісіріңіздер. Сол кезде ортасында іші еті жақсы пісетін болады. Міне осылай араластырып отырып, әдемілеп пісіріп алыңыздар. Міндетті түрде осы видео рецепті бойынша жақсылап пісіріп алыңыздар, достар. Менің жолдасым жақсы көреді, үнемі маған үй жағдайында үйде өзің чикен пісіріп берші дейді, сен осы рецептің күшті деп айтады. Сіздер де жолдастарыңызға, балаларыңызға пісіріп беріңіздер, достар. Ал енді осылай сүзіп алатын боламыз. Келесі чикенімізді де жаңағындай видеода көргендеріңіздей жұмыртқаға малып, одан кейін ұнға аударып, сөйтіп сәл қыздырып 1-2 минуттай келесісін салатын уақытта осылай 1-2 минут майымызды қыздырып алып, екінші чикендерімізді салып, осылай араластырып отырып, 2 бетін аударып отырып, жай отта әдемілеп пісіріп алыңыздар, достар. Баршаңызға ас болсын. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Каналыма лайк басып, комментарий жазып, өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар, достар.